Сәлеметсіздер ме? Каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бір тесттен жасалынатын екі түрлі печеньені жасаймыз. Рецепт қызық болса, міндетті түрде видеом соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен ыдысымызға дрожжи және де жылы су құйып көтерілуге қоямыз. Басқа бір ыдысымызға ерітілген маргарин, су, сүт және де қантымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Ол арада көтерілген дрожжамызды үстіне салып, араластырып жіберіп, үстіне өлшенген ұнымызды саламыз және де міндетті түрде жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қамырды илеп болғаннан кейін 25-30 минутқа жылы жерге көтерілуге қоямыз. Мінекей қамыр көтерілгеннен кейін қамырымызды бірдей етіп 4 бөлікке бөліп алатын боламыз. Мінекей осылай бөліп алғаннан кейін думалақ формаға келтіріп, үстін жауып, 10 минуттай тындырып аламыз. Міне тынған қамырды оқтаудың көмегімен думалақ формада жайып аламыз. Жұқалау етіп жайып ала беріңіздер. Және де роликтің көмегімен немесе пышақтың көмегімен осылай кесіп шығамыз. Мен салмасына вареный сгущенканы қолдандым. Кондитерский мешокқа салып алып, үстіне осылай салып орап шығатын боламыз. Мінекей жақыннан да түсіріп көрсеттім. Өте оңай. Мінекей осылай орап шыққаннан кейін екінші қамырды да дәл осылай орап дискке жайластырып 15 минутқа көтерілуге қоямыз. Ол арада қалған екі қамырымызды 4 бұрышты формада жайып алатын боламыз. Мінекей видеода көрсетілгендей етіп кесіп шығасыздар. Және де ішіндегі салмасына мен творожный начинка салдым. Творог салсаңыздар да болады. Осылай квадратный формада орап шығасыздар. Бір келкі орап шықсаңыздар, печеньелер әдемі болып шығады. Мінекей осылай орап болғаннан кейін екінші қамырды да дәл осылай түйіп аламыз. Және де листке жайлап, үстіне жұмыртқамызды жағып, күнжіт сеуіп, 15 минут көтеріп алғаннан кейін барып, 220 градуста пісіріп аламыз. Мінекей біздің печеньелер пісіп шықты. Ас болсын.